Мемлекет басшысы Арал теңізі бассейніндегі су ресурстарын есепке алатын, мониторинг жасайтын, басқаратын және бөлетін бірыңғай автоматтандырылған жүйе енгізу бойынша жұмыс жоспарын әзірлеуді тапсырды. Бұл бастаманың жүзеге асырылуы аймақтағы суды пайдаланудың ашықтығын қамтамасыз етеді. Осыған байланысты су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов Арал ауданына іссапармен арнайы барып, мамандармен кездесті. Су ресурстары және ирригация министрі алдымен өңірлік дамыту және Арал теңізінің солтүстік бөлігін қалпына келтіру жобасымен танысты. Су мамандарының айтуынша жобаның екінші кезеңі жүзеге асқан жағдайда аймақтың әлеуметтік-экономикалық әлеуетінің артуына пәрмен бермек. Сондай-ақ солтүстік Арал теңізінің аумағы айтарлықтай ұлғайып, балық шаруашылығын дамытуға жағдай жасалмақ. Кіші аралдың да су айдыны ұлғайып, көлдер жүйесі суға толады дейді мамандар. Кездесуде тұрғындарды ауызсумен қамту, суды тиімді пайдалану, көлдер жүйесін сақтау және каналдарды тазарту бағытында атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. 25 жылға дейін 100% президент тапсырмасы берілген болатын. Қазір 49 елді мекеннің 40-ында таза ауыз сумен қамтамасыз етілген. Қалған 9 елді мекен бойынша қазір жұмыстар жүріп жатыр. Биыл мінекей бізде көктем елді мекенін таза ауыз суға қосып жатырмыз. 311 миллион облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға ертең Сарбұлаққа уже 20-сынан кейін қосамыз мына елді мекенде. Одан кейінгі Ақбасты елді мекенінің қазір жұмыстары жүріп жатыр. Қазіргі таңда енді бұрада биыл қосуға негізінде по проекту осы биыл қосуға керек болған негізінде. Анау жаңағы насосный станциясының Бабышаның құбырына жақын орналасуына байланысты защитный зонасына кіріп кеткен болады. Сөйтіп оны қайттан көшіру керек болып жатыр. Қайттан қазір құрылысымен айналысып жатыр. Мен дегенмен өткенде мен подрядчикпен сөйлескем, жылдың аяғына дейін қосып беруге мүмкіндік қарастырамыз дейді. Қазір перенос жасап жатыр оны. И оны сонымен қатар Тоқабай Абай елді мекеніне қарай да жұмыс басталып кетті. Ұжаққа қарай водопроводты бастады, мынаны корректировка жасап шықты, жетті бір миллиардқа. Министр Ақлақ су торабының жұмысымен де танысты. Сырдария өзенінің Арал теңізіне құяр сағасындағы су тоспасы өткен жылы жөндеуден өткен. Қазіргі таңда су қоймасынан теңізге қарай секундына 9 текше метр су түсуде. Бүгінгі күні әл-ауқатымыз көтерілді, жақсымыз, құдайға шүкір. Бірақ енді соңғы жылдары осы су мәселесі бізде қиын болып тұр. Жалғыз біздің басымызда емес, енді барлығына тиісті нәрсе ғой. Жалпы проблема 60-шы жыл басталды ғой. 60-шы жыл. 60-шы. Қазір осы 63 жыл өтті ма? 63 жылдың ішінде біз мынандай жағдайға келдік. Бірақ қанша осы күресіп жатырмыз да, осыны суды ұстап қалу үшін, суды көбейту үшін. Бұл да проблема бар. Сондықтан сіздермен бірге осы жұмысты бірге жасаймыз деп ойлаймын. Себебі бүгінгі күні суды да көп талап етіп жатқан осы Қызылорда облысы. Үш шара жоспарын жасаймыз 3 жылға. 3 жылдың ішінде біз нені біздің қолымызда келеді, нені қандай мәселені шешуге біздің қолымыздан келеді. Қанша қаражат керек, сол мәселені біз қазір осы бектеміз. Сондай-ақ министр Көкарал бөгетін сақтап қалу жобасы қолға алынғанын айтты. Аталған жоба келесі жылы толықтай аяқталып, теңіздегі су айналымы қалпына келмек. Министр сапар барысында алдағы уақытта мамандармен бірлесе отырып, тіршілік нәрін тиімді пайдалану мақсатында нақты қадамдар жасау керектігін айтты. Дәулет Сағит, Ғалымжан Қожақов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.